Ассаламу алейкум. Бисмилля деп видеомызды бастайық. Бүгінгі видеода сіздерге сверлильный станок зубр туралы айтатын болам. Мінекей мына жердегі ручкасын бұрасақ, бұл оборотты көбейтіп азайтатын болады. Мына жердегі ручкасы ол 1 мен 2 скорості айырбастайтын болады. Енді станогымызды қосайық. Мінекей станогымыз қосылды. Енді жасыл кнопканы басамыз. Қазір мінекей ең минимальный обороттарды енді оборотын ақырындап көбейте береміз. Мінекей бірінші скоросымызда 880 оборотқа дейін барды. Енді екінші скоросқа қосатын боламыз. Міндетті түрде 1 мен 2-ге орын ауыстырған кезде міндетті түрде станокты өшіріңіздер, әйтпесе ішіндегі шестернасын кетіріп аласыздар. Қайттан минимумға қоямыз. 500 обороттан басталады. мың 500 оборотқа дейін. Енді осы кнопканы тағы да бір рет бассақ, мінекей астында подсветка жанады. Мінекей подсветкамыз жанып тұр. Қараңғы жерлерде подсветка қатты жанбаса да, біраз болса да өзінің септігін тигізеді. Екінші мына кнопканы бассақ, лазеріміз жанады. Яғни ағашта тескен кезде осылай лазерге қарап тескенге ыңғайлы. Мінекей лазеріміз қазір өшіріп қояйық. Енді мына қалған 2 кнопка бұл глубинаны көрсетеді. Мысалы, қазір станокты қосқан кезде оборотын көрсетіп тұрады. Мына кнопканы басқанда глубинаға көшетін болады. Одан кейін мына 0-ді бассақ, мысалы, сверломызды заготовкаға тіреп қойып, одан кейін осы 0-ді бассақ, обнулить етіп, сол жерден бастап отчет кететін болады. Қанша мысалға сантиметр тесу керек туралы. Мына жерде характеристикалар келтірілген, және де таблица келтірілген. Астыңғы номерлар ол сверлоның диаметрі, тігінен тұрған сандар ол оборот. Ал ақ полоска ол темір, сары полоска ол ағаш. Яғни 13 мм-лік, жаңағы диаметр 13 мм-лік сверломен темірді тесетін болсақ, осы таблицаға қараймыз. Яғни 500 оборотпен тесу керек. Біз осы көлденең және тігінен келген таблицаның тура қиылысына қарайтын боламыз. Осылай өзімізге оборот пен сверлоны жаңағыдай екеуін келістіріп барып тесетін боламыз. Бұл өте ыңғайлы, яғни осы экранға қарап отырып оборотын көріп алатын боламыз. Және де қазір станогымыз ең максимальный биіктікте тұр, және де сверлоның ходы 10 сантиметрге дейін түседі. Яғни осындай төмен ағаштарды тескен кезде, мысалға, сверломыз жетпей қалуы мүмкін. Сол үшін мына жердегі барашкасын босатып, жаңағыдай мына жерде ручкасын төмендетеміз. Яғни өзімізге қанша төмен керек, солай қойып, одан кейін станогымызды қатайтып қоямыз. Яғни ағашымызға қазір сверломыз жақындап тұр. Биік ағаштарды тесетін болса, әрине қайтадан осылай жоғары қарай көтеріп, одан кейін қатайтып қоятын боламыз. Міндетті түрде қатайтуды ұмытып кетпеу керек, әйтпесе люфті көп болып кетеді. Ал мына жердегі барашкасы бұл глубиномер, яғни немізді, станогымызды біраз түсіргеннен кейін өзімізге қандай тереңдік керек, соны қойып алғаннан кейін осы жерде қатайтып қойсақ, сол тереңдіктен артық станогымыз төмен түспейтін болады. Және де бұл станоктың патроны быстро зажимный, яғни жылдам орнатуымызға болады. Мінекей сверломыз алынуда, салынуда өте жылдам. Және де мінекей мына қызыл полосканы артқа қарай қайтарсақ, сверломыз төмен түсетін болады, яғни патронымыз ашылады. Ал енді қатайтқан кезде міндетті түрде мына қызыл полосканы ары қарай қатайтып қою керекпіз. Сол кезде патронымыз
қатаятын болады мінекей. Толықтай қатайтып қойдым. Бірақ патронда біраз люфті бар. Сонысы ғана минус, қалған жерлердің бәрі ұнайды. Бірақ бұл люфті боштада бар екен. Тура осындай сверлильный станок бар, бош, бірақ онда да люфті бар. Сондықтан да бош бұл зубырдан 2 есе қымбат тұрады. Бірақ өзіме осы зубыр ұнайды. 2 зубыр алар едім мен бір бош алғанша, себебі ондағы минус осы зубырда да бар. Және де бұл зубырдың тағы бір ұнайтын жері, бұл струбцинасы өте жақсы жасалған. Яғни ағашымызды қысқан кезде осы барашкамызды бұрайсақ, жаңағыдай заготовкамыз өте мықты тұрады. Ал зубырда мына жерде өзінің бір темір бар бұрайтын. Ол ыңғайсыз жасалған. Қатайтқан кезде мына заготовкаға тіреліп қалады, не болмаса өзінен өзі вибрациямен босап кетеді екен. Ал зубырда өте жақсы жасалған. Осы жері маған ұнайды. Қосымша осындай параллельный упоры бар. Осыған да тіреп қоюға болады. Онда да 2 барашкасы бар. Яғни өзімізге қандай положениеде керек, солай қоюымызға болады. Бұл угольникті айландырып та қоюға болады. Не болмаса осылай да қоюға болады. Қазір сіздерге ағашта тесіп көрсететін болам. Және де бұл станоктың тағы да бір плюсы, мысалға бір заготовка тесетін болсақ, жаңағыдай өзінің определенный размері ғана бар. Мысалға 12 сантиметрге дейін қана тесет. 12 сантиметрден ары қарай стойка бөгет жасайтын болады. Мысалы бізге 20 сантиметрден тесу керек болса, сверломыз мына жақта қалады да, а бізге тесік мына жерден жасау керек. Оны да бұл станок жасай алады. Қазір оны сіздерге көрсетейін, түсіндіріп. Ол үшін станогымызды біраз төмен түсіреміз, мына жерден регулировка жасап. Сонда неміз, патронымыз мінекей толықтай түседі, ішіне қарай кіріп тұр, мінекей байқасаңыздар. Яғни осындай жаңағындай ағашымыз жетпей қалған кезде осылай столдың үстінен де тесе беруге болады. Мысалы кез келген жерінен. Қазірге түсіндіре кетейін, тағы да толығырақ. Мінекей байқасаңыз, өстіп сверло өзінің табанынан өтіп, мінекей астынан бірақ шығатын болады. Мінекей қазір толықтай түсірейін. Мінекей осыншама жаңағыдай заготовкамызға бірақ шығатын болады. Яғни столымыздың, мысалы столды тесетін болсақ, кез келген жерінен осылай қойып тесе беретін боламыз, насквозь өтетін болады. Мінекей қазір крест қойып қойдым, сызып. Енді қазір лазерімізді қосайық. Мінекей лазеріміз тура сол крестқа түсіп тұр. Енді қазір осы жерді тесетін боламыз, және де обнулить еткенді қазір сіздерге көрсетейін. Ол үшін мінекей сверломызды осылай тигізіп қоямыз. Одан кейін мына жердегі кнопканы басамыз. Мынау енді бұрынғы глубинаны көрсетіп тұр. Енді 0-ді бассақ, обнулить етеміз. Енді қазір біз неше сантиметр керек, соны осы неден көре аламыз. Экраннан көре аламыз. Қазір тесіп көрейік. Мінекей қазір неше сантиметр тестік, соны көретін болады. Мінекей қазір мен толықтай тескен жоқпын. Сверломыз тиіп тұр, яғни 1 сантиметр 2 миллиметр тестік. Және де мына жерде глубиномерді қойып қойдым. Мына жерде қатайтып қойдым. Келесі тесікті тесік тура осы размерде тесетін болады. Енді оборотын сәл көбейтейін. Яғни байқасақ, мінекей бәрінің глубиналары бірдей тесілген. Бұл өте ыңғайлы, жаңағыдай
осы экраннан қарап отырып кесуімізге болады. Және де тура осындай станок, бірақ экрансыз, жаңағыдай механический станок бар, тура осындай. Бағасы 30 000 теңгеге арзан. Негізі сондайды ала салуға болады. Бұның тек артықшылығы осы обороттарды қойған кезде, осы экраннан қарап отырып, обороттарды қойғанға ыңғайлы, және де глубиномерді қойғанға да ыңғайлы. Бірақ негізінде бір минусы, бұның ішінде көптеген диодтар бар. Егерде жанып кететін болса, жөндеуі кішкене күрделірек болады. Ал механическийден алатын болсаңыздар, онда ондай сынатын запчастар жоқ, және де оборотты былай да қоюға болады. Оны уақыты келе жұмыс істеу барысында өздеріңіз үйреніп алатын боласыздар. Сондықтан простойында ала салуға болады. Ал қалған функциялардың бәрі осындай. Сондықтан таңдау еркі әрине өздеріңізде. Станок жалпы маған өте ұнайды, өте жақсы. Тек қана осы патронда біраз ғана люфті бар. Сонысы ғана ұнамайды. Ал қалған жерлердің бәрі жақсы. Быстрозажимный патрон. Негізі сверлильный станок алсаңыздар, осындай быстрозажимный патронмен алуға кеңес берем. Өте мықты ұстайды. Жаңағыдай кілтпен бұрайтын патрондар айланып кетеді, жаңағыдай кілтін кейде жоғалтып алып та жатамыз. Өте ыңғайсыздау. Сондықтан мына быстрозажимный патрон жұмысымызды жылдамдатады. Жаңағыдай жұмыс барысында сверлоларда көп айырбастау керек болады. Сол кезде уақытымызды да үнемдейтін болады. Баршаларыңызға рахмет. Келесі видеоларда жолыққанша аман есен сау болыңыздар.